Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Балқаш қаласы әкімінің аппарат басшысы жол тәртібін бұзып, жол полициясына дөрекі мінез көрсеткен. Ал Жезқазған қалалық әділет басқармасының басшысы қызметтік этиканы сақтамай, қарамағындағы мамандарды балағаттаған. Қаламыздың тас жолдарында жол апаттары жиілеп кетті. Адам өліміне себепші болған кезекті жол көлік оқиғасы университет пен Мұқанов көшелерінің қиылысында орын алған. Бірінші шілдеден бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне жарналар төлене бастайды. Қарағандылықтар сақтандыру жүйесі жөнінде не біледі? Маңызды жаңалықтардан бастайық. Әдеп жөніндегі кеңес отырысында тәртіп бұзған мемлекеттік қызметкерлердің істері қарастырылды. Онда Балқаш қаласы әкімінің аппарат басшысы жеңіл алкогольді ішімдік ішіп, түнде қызмет машинасымен қыдырып жүргенде ұсталған. Және жол полициясына дөрекі мінез көрсеткен. Ал Жезқазған қалалық әділет басқармасының басшысы әдеп сақтамай, қарамағындағыларды балағаттап және заңсыз істерді жасауға итермелеген. Сондай-ақ жиын барысында білім және полиция қызметіндегі келеңсіздіктерде талқыланды. Балқаш қаласы әкімінің аппарат басшысы Болат Асылбекті қызметтік көлігімен түнгі сағат 3-те жол полициясы ұстаған. Онда шенеуніктің жеңіл алкогольдік ішімдік ішкен анықталған және қызметтік этика мен жол ережесін бұзғанымен қоймай, тәртіп сақшыларына күш көрсетіп, өз құзыретін асыра пайдаланбақ болған. Алайда Болат Асылбеков заңды бұзғанын мойындағанымен полицияға күш көрсетпедім деп кеңес мүшелерінен кешірім сұрады. Мен ешқашан ешкіммен мемлекеттік қызметкерлермен де, жай азаматтармен де келіспей қалған жерім болған емес. Сондықтан маған бір рет мүмкіндік беріп, кешірулеріңізді сұраймын. Келесі жолы мұндай жағдай қайталанбайды деп сендіремін. Әдеп кеңесінің мүшелері бұл шараға қатаң жаза қолдану керектігін алға тартты. Жиын барысында Балқаш қаласында шенеуніктердің қызметтік этиканы жиі бұзатындығы айтылды. Сондықтан қала әкіміне қызметкерлерге тәрбие жұмыстарын жүргізу ескертілді. Осындай бір моменттерде бар енді, но өкінішке орай білмеймін енді, жұмысты жасап жатырмыз, но біреулердің құлағынан бір жерінен кіріп екінші құлағына шығып кете ме, түсінбейсің. Ал Жезқазған қалалық әділет басқармасының басшысы Жангелді Байділдиннің үстінен қарамағында қызметкерлер шағымданды. Олардың айтуынша Жангелді Итжанұлы мамандардың ар намысына тиіп балағаттап, жұмыста үнемі айқай-шу болады екен. Сондай-ақ қарамағында қызметкерлердің мемлекеттік дерекқорға кіруге рұқсат болмаса да, оны заңсыз істерді жасауға итермелеген. Облыстық әділет департаментінің басшылары Байділдинді қызметтік этикаға сай жұмыс атқару жолдарын көрсетіп ескерткенмен, басшылардың ұсынысын ескермеген. Ну, конечно, мне было сильно позволить, немножко тяжело с этим коллективом. Потому что люди пенсионеры, они мне открыто заявляют, вам все много не стеснит. Без пенсионеров, без кетевремс. Вот такие вот отношения. Бе, 99% адам қарсы шығып атыр деген сөз ерден ол қалай жұмысты басқарады? Бе, солай барып кел керек. Кегеннен кейін тексеріске барған біздің департаменттің қызметшісі де кеп таң қалып келді жаңағы. Ол мына кісінің айтқан сөздерін айтты. Кеңес мүшелері Жангелді Итжанұлы өз қызметіне сай емес деп баға беріп, қызметтік этиканы сақтап заң аясында жұмыс істеуді ескертті. Әдеп кеңесі Байділдинің аталған ескертулерді орындауын бақылауда ұстамақ. Егер келесі жолы осындай мәселелер қайталанса, онда креслосын босатуға тура келеді. Сонымен қатар жиында тағы екі мәселе қаралды. Біріншісі, көптеген ата-аналар мұғалімдердің олимпиадалар мен ғылыми байқауларға және мектептің жөндеу жұмыстары мен түрлі шараларға қатысуға билетке үнемі ақша жинайтынына арызданған. Ал екіншісі, автокөлік жолдарында жол белгілері дұрыс қойылмайды да, жүргізушілерді шатастырады. Бұл екі мәселе бойынша қосымша деректер жиналып, келесі отырыстарда қайта талқыланбақ. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда соңғы күндері жаяу жүргіншінің қатысуымен орын алатын жол көлік оқиғалары жиілеп кетті. Өткен түні ғана университет және Мұқанов көшелерінің қиылысында учаскелік инспектор көмекшісі 21 жастағы қыз баланы жүргінші жолағының бойында қағып кетті. Зардап шегуші оқиға орнында көз жұмды. Қайғылы оқиға жаяу жүргіншілер жолағының бойында кешкі сағат 22:00 шамасында орын алған. 21 жастағы қыз баланың Қарағанды мемлекеттік университетінің биылғы түлегі және қызыл диплом иегері атануына бір айдан аз уақыт қалғандығы анықталды. Жасөспірімнің өмірін қиған көлік жүргізушісі учаскелік инспектордың көмекшісі болып шықты. Ішкі істер департаментінің өкілдері де тәртіп сақшысының қатысуымен болған жол көлік оқиғасы жұмыс уақыттан тыс уақытта және көлік жүргізушісінің сау болғандығын айтады. Учаскелік полиция инспекторының
көмекшісі уақытша ұстау изоляторына қамалды. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Жол-көлік оқиғасы болған кезде полиция қызметкері жүргізілген тексеріс сараптамасына сәйкес сау болған. Жатақханада тұратын студент баланың кешкілі уақытта не себепті далада жүргендігі де белгісіз. Сондай-ақ кеше Абай қаласының маңында үш көліктің қатысуымен ірі жол көлік оқиғасы орын алды. Куәгерлердің айтуынша Opel Zafira маркалы темір тұлпары қарсы бағытқа шығып Mitsubishi Pajero көлігімен соқтығысқан. Нәтижесінде джип қарсы беттегі газельге соғылады. Апаттың салдарынан бір адам көз жұмып, екі адам емханаға жеткізілген. Көлік оқиғасының салдарынан Mitsubishi Pajero көлігінің жүргізушісі 63 жастағы қала тұрғыны алған дене жарақаттарының салдарынан оқиға орнында қаза тапты. Ал «Газель» автокөлігінің жүргізушісі мен бір жолаушысы дене жарақаттарымен ауруханаға жатқызылды. Аталған факті бойынша тиісті сараптамалар тағайындалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Естеріңізге сала кетсек, кешегі жаңалықтарымызда ғана такси жүргізушісінің екі бойжеткенді қағып кеткендігін, салдарынан бір адам қаза тауып, екіншісі ауыр халде ауруханаға жеткізілгендігін айтқан болатынбыз. Шаһарымызда соңғы күндері жиілеп кеткен жол-көлік оқиғаларына байланысты жүргізушілерге жол жүру ережелерін сақтауға, ал жаяу жүргіншілерге жолдан өткенде абай болуға шақырамыз. Жанайдар Майкен, Айдар Дәуренұлы, Олжас Хаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мемлекеттік мекемелер сыбайлас жемқорлыққа қатысты заңды жиі бұзады. Шенеуніктер болса, ережеде көрсетілмеген құжаттарды талап еткен. Осылай деп дабыл қаққан Атамекен кәсіпкерлер палатасы бас прокуратурамен бірігіп, өңірлік кәсіпкерлер кеңесін өткізді. Кеңес барысында шағын және орта бизнестегі кейбір қордаланған мәселелер талқыланды. Елбасымыз мемлекет қазынасына кіретін кірістің басым көпшілігін осы шағын кәсіпкерлік тарапынан келетінін ескерсек, оларға жасалатын қысымды барынша азайтуымыз керек деген болатын. Сол себепті де аймағымыздың кәсіпкерлерінің басын қосқан жиынға құқық қорғау саласының мамандары қатысты. Жиында сөз алған құқықтық статистика және арна есепке алу жөніндегі басқарма басшысы Әбу Әли Саттар да соңғы жылдардағы аймақтағы заңсыз тексеріс шараларының азайғандығын айтады. Если говорить в целом, у нас қазір Қарағанды облысы бойынша кәсіпкерлердің құқығын қорғау мақсатында түрлі шаралар жүргізіп жатырмыз. Өткен жылдың өзінде аймақ бойынша 11 мыңнан аса тексеріс жұмыстар жүргізілсе, оның 5 мыңы жоспардан тыс шаралар. Қандай да бір мекеме болмасын, кәсіпкерлерді тексеру алдында кәсіпкер иесін бірінші ескерту жасау қажет. Содан кейін ғана нақты тексеріс жүргізе алады. Кәсіпкерлердің құқығын қорғау бүгінгі күні өзекті және мемлекеттің басым бағыттарының бірі болып табылады. Қазақстан Республикасы Азаматтық кодексінің 10-шы бабына сәйкес мемлекет кәсіпкерлік қызмет еркіндігіне кепілдік береді және оны қорғау мен қолдауды қамтамасыз етеді. Последнее время, как соңғы жылдары елбасымыздың кәсіпкерлерге қысымды азайту керек деген мәлімдемесінен соң біз кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп жұмыс жасап келеміз. Алдағы уақытта өз жемісін береді деп ойлаймын. Біздің бірлескен әрекеттеріміз осылай жалғасын табатын болса, келешекте біздің шағын кәсіпкерлер жұмыстарын алаңсыз жасай береді деп уәде беремін. Отырыста талқыланған тағы бір мәселе зейнет жасындағы кәсіпкерлердің жағдайы мен олардың құқықтары жайлы болды. Қазір Қарағанды қаласы бойынша 8 мыңнан аса зейнет жасындағы кәсіпкерлер тіркелген. Жастары келіп қалса да кәсіпті серік еткендер үшін заң ортақ. Демек, басқа да кәсіпкерлер сияқты салық төлейді, құқықтары да бірдей қорғалады. Лично я не вижу. Мен кәсіпкерлерді жас пен зейнеттегі бизнесмендерде бөлгенге қарсымын. Бәрімізге заң ортақ. Керісінше ересек кәсіпкерлер заң нормаларын қатан сақтайды. Қазір бізге жағдай жақсы жасалған ғой. Бизнес жоспарым болса болды. Үкімет қашанда қол ұшын созуға дайын. Қанша жыл болды осы салада жүргеніме, ешқандай қысым көрген емеспін. Қарағанды облысы аумағында шағын бизнесті дөңгелетіп отырған 10 мыңға жуық адам өздеріне қатысты жасалып жатқан жеңілдіктер мен мүмкіндіктерге көңіліміз толады дейді. Кәсіпкерлік кез келген дамыған экономиканың ажырамас бөлігі болғандықтан олардың құқықтары заңмен қатаң қадағаланып, қанат жаюын атқарушы органдарда қолдау жасау керек дейді кәсіпкерлер қауымы. Жанайдар Мекен, Исламбек Оспанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыз жалғастырамыз. Елбасы биылғы жолдауында адам капиталының сапасын жақсарту еліміздің басты мақсаттарының бірі деген болатын. Бүгінгі күні осы бағытта міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізілуде. Аталмыш жүйе бойынша бір жармайдан кейін алғашқы жарналар қабылдана бастайды. Сол себепті де елімізде түсіндіру жұмыстары қарқынды жүргізілуде.
Жаңа жүйе жайында қала тұрғындарының барлығы хабардар мекен. Толығырақ келесі бейнематериалдан білейік. Қазіргі уақытта 16 еуропалық мемлекетте, сонымен бірге Түркия мен Жапонияда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі қолданылуда. Дәл осы елдердің медицинасы бүгінгі таңда жоғары деңгейде, және де адамдардың өмір сүру ұзақтығы да жоғары, 80-нен 85 жасқа дейін. Айта кетейік, 1 шілдеден бастап, бұл жаңа жүйеге Қазақстан да көше бастайды. Қазірдің өзінде түсіндіру жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Біз де денсаулық сақтау саласындағы тың өзгерістер жайлы қала халқының пікірін сұрап білген болатынбыз. Қала тұрғындарының айтуынша, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың пайдалы тұстары көп болмақ. Студенттер бұл жүйе жайында хабардар болып, бұқара халық аталмыш жүйенің тиімді жақтарын айтып кетті. Көптеген, яғни, медициналық орындарда кезекке тұрмай-ақ, немесе студенттерге жақсы ғой, тегін орнатқан, яғни, ақша жағынан да жеңіл болады. Если будет все честно, все нормально, это очень удобная вещь, потому что там обычно раньше было отдельные кабинеты по полюсу, и мы всегда обслуживались без очереди, очень удобно было. Естеріңізге сала кетсек, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне сәйкес азаматтарға медициналық көмек екі базалық пакет бойынша көрсетіледі. Жұмысқа жарамды азаматтар жарнаны өз жалақысынан және жұмыс беруші төлейді. Ал 12 санат бойынша әлеуметтік осал тобына жататын тұрғындар үшін ай сайынғы төлемді мемлекет өзі өтейді. Және аталмыш жүйе енгізілгеннен бастап әр науқас қалаған емханасына барып медициналық көмекке жүгіне алады. Елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі жүзеге асқанға дейін азаматтар өздерінің дәрежесін 30-шы маусым ғадин анықтап алу керек. Мемлекетіміздің басты байлығы ол халқы. Денсау ұрпақ ел болашағының кепілі. Әлем елдерінің тәжірибесі медициналық сақтандыру жүйесінің тиімділігін дәлелдеп отыр. Жақын арада елімізге енетін бұл жаңа жүйенің қажеттілігі мен пайдасын уақыт көрсетеді. Айжан Ералқызы, Олжас Ғаббастастан, Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тәртіп бұздыңыз ба? Онда айыппұл төлеңіз. Соңғы уақытта әкімшілік айыппұлдарды төлегісі келмейтіндер саны күрт көбейген. Ішкі істер департаментінде өткен брифингте мәлім болғандай, борышкерлер міндетті талаптарды орындамағаны үшін заң аясында жауапқа тартылмақ. Толығырақ тілші бейнематериалында. Облыс бойынша әкімшілік айыппұлдарын өтемеген қашқындар енді 30 тәулікке ескерту алып, берешегін өтемесе абақтыға қамалатын болады. Қатаң шара ең әуелі қарызы көптерге қолданылмақ. Әкімшілік полиция басқармасының мамандары мен прокурорлар бұл қадамға мәжбүрліктен барып отырғандарын айтты. Себебі құқық бұзатындар саны күн санап артып келеді, ал берешегін төлеуге асығар емес. Мәселен, жыл басынан бері мемлекет қазынасына түсетін 652 миллион теңге айыппұл өтелмеген. 2 миллиона теңге взыскано всего 30. Бүгінгі күні аталмыш соманың 31% ғана өндірілді. Қалған соманы төлеушілер бас сауғалап жүр. Ал сот қаулысы бойынша биылғы жылы осы іске қатысты 557 құқық бұзушылық тіркелді. Оның ішінде 277 тәртіп бұзушы әкімшілік қамауға алынған. Ал қалғанына тәртіп бұзуына қарай көрсетілген соманы өтеу белгіленді. Түрлі ережені бұзып, әкімшілік жауапкершілікке тартылғандарға салынған айыппұлды төлеуге бір ай уақыт беріледі. Бұл мерзімді күтпей-ақ 10 күннің ішінде қарызынан құтылуға әбден болады. Ал егерде ескертілген күннен 30 тәулік асып кетсе, борышкердің ісі сотқа жіберіліп, үкім бойынша қамауға алынады. Анар Қанатқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде. Бүгін балалар мен жасөспірімдер сарайында үлкен мереке өтті. 200-ге тарта бүлдіршінді жан-жақты дамытатын отбасылық білім кешенінен мектеп қабырғасына қадам басқан жас түлектер түлеп ұшты. Балалар 6 жыл бойы бойларына сіңірген өнерлерін ата-аналар мен ұстаздарына ұсынды. Отбасылық оқу білім кешені осыдан 25 жыл бұрын құрылған. Кешеннің мақсаты келесі кезеңге жетістікпен өтуге дайындық жасау үшін мектепке дейінгі жастағы баланы жан-жақты қалыптастыру. Баланың жас ерекшеліктеріне қарай қабілетін ашуға бағытталған жұмыста 30 педагог қызмет етеді. Әрине, біздің балаларымыз өздерінің алған білім деңгейімен
бүгінгі таңда мектеп қабырғасына өте толыққанды дайын деп айтуға болады. Себебі біз балалар мен жеткіншектер сарайының педагогикалық ұжымы әрқашан рухани жаңғыру үстінде. Бүгінгі таңда біздің болашағымызды құрайтын жас балапандардың, бүлдіршіндердің толыққанды білімінің, тәрбиесінің жан-жақты болуына ден қояды. Балғын, бота, балдырған, бастау, зерек бағыттарында оқыған балалар бүгін өздерін мектепке толыққанды дайын екендіктерін көрсетті. 5 жасар бүлдіршіндердің бірі Мадина Мұратты шараясында өзінің жаттаған өлеңін оқып, ән айтып би биледі. Салем саған мектегім, салем бұлым, ұлдасы жасыл бақта көптені, жастық жақта олдасы. Осымен тәрбиеленушілер балалар мен жеткіншектер сарайымен қоштаспайды. 1 қыркүйектен бастап олар әр түрлі қосымша сабақтарда өздерінің шығармашылық ой өрісін дамытуды жалғастыра алады. Ол үшін мұнда барлық жағдай жасалған. Фариза Албаева, Анель Шалқарбек, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1 қараған арнасы. Қаламызда сіздермен тағы да мен атты Владимир Троценконың жеке көрмесі өтті. Қалжың қой суретшінің өнер туындыларын тамашалауға мектеп оқушысынан бастап қарттарға дейін келіпті. Суретші соңғы 5 жыл ішінде мұражайда 3 көрме ұйымдастырды. Автор өз туындыларын газет журналдардың қиындыларынан, бұрандалардан және темір-терсектерден жасайды екен. Ақындар сынды суретшілерде шабыт іздейді, ал бүгінгі көрменің егер шабытты көбінде кинофильмдерден алатын көрінеді. Владимир Троценко кино десе ішкен асын жерге қойып, көрменінде кино өнеріне арнаған. Суретшінің айтуынша ол өз туындыларын киноның өзіне емес сол туындыны дүниеге әкелетін тұлғалардың өміріне арнадым дейді. Құнды дүниелердің авторының негізгі мамандығы сәулетші. Владимир Троценко шығармашылықпен айналысар алдында оның қызмет атқарып жүрген компаниясы қаржылай қиындыққа ұшырап, бос уақытты көбейгендіктен осы саланы тізгіндей бастадым дейді. 65 лет. Мен 60-70 деген сандарды ұнатпаймын, сол себепті жасым 65-те дейік, әр нәрсенің әдемі болғанын қалаймын. Менің туындыларымның әрқайсын жасар кезде көңіл қошымда соған сай әртүрлі болып құбылып отырады, сонысымен ерекше деп ойлаймын. Көрменің экспозициясын негізінен плакаттар мен коллаж түрінде жасалған өнер туындылары құрайды. Плакаттар суретшінің сүйікті режиссері Сергей Параджанов пен Андрей Тарковскийдің жеке өмірінен сыр шерткенде. Сонымен қоса Голливудқа арналған киноапокалипсисі деп аталатын плакатта автордың заманауи еуропалық кинематографияға көзқарасы бейнеленген. Автор аталмыш көрмеге 3 жылға жуық уақыт дайындалыпты. Владимир Троценконың қалжың қой ерекше суретші екендігіне әріптесі тоқтала кетті. Енді өзінше іздену арқылы әртүрлі неде жанр дей ма, әртүрлі сондай да жұмыс істейді. Коллаж дейді, өңкі фотолар қырқып, құрастырып, тағда басқа өзінше бір жаңа бір направлен дейміз ғой, соны ашқысы келеді өзі, бірақ та өзінің ойын жақсы қорталапты. Суретшінің әр өнер туындысында өзінің мінез құлқының ізін байқауға болады. Көрмедегі туындылар тек кино жұлдыздарымен шектелмей, әдебиетке дөңіліп, бір қатар коллаждарды көрмеге ұсынды. Суретшінің әріптестері Владимирді ерекше жанды есептейді, өйткені ол тұрмыста қолданылатын заттардан ғажайып туындылар жасап шығарады. Айжан Ералқызы, Олжас Ғаббастастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Қарағанды жарық компаниясы жылдағы жоспар бойынша тұтынушыларға қауіпсіз электр энергиясын тарату бағытында жүйелі жұмыстар жүргізіп жатыр. Қазірдің өзінде компания жоғарғы кернеулі электр тоғы өтетін желілер бойын тазарту жұмыстарын бастап кетті. Алғашқы тазарту жұмыстары ботаническая станциясынан басталды. Дәл осы аумақта биік ағаштардың кесірінен жиі апаттар орын алғандықтан компания бағана бойлай өскен ағаштарды кесуге мәжбүр. Компания қызметкерлері де мұндай биік ағаштар қатты жел күн электр жүйесі түгілі адам өміріне қауіп төндіреді дейді. Сол себепті де ұзындығы 20 метрден асатын ағаштарды кесу жұмыстары әр жыл сайын жүргізіледі екен. Обрезку деревьев. Біздің компания жыл сайын осындай тазарту жұмыстарын тұрақты жүргізіп тұрады. Биылғы жылы қала үшін бойда өтетін желілерді тазарту жұмыстарына баған бойына өскен биік ағаштарды кесу, ірілі ұсақты нысандарды бұзу кіреді. Бұл ағаштар электр сымдарының үзілуіне әкеп соғады. Сондай-ақ апат кезінде жұмыс жасайтын бригадаға кедері келтіреді. Заң бойынша жоғарғы кернеулі электр желілерінің бойында биік ағаштар, құрылыс нысандары мен автотұрақтар болмауы керек. Себебі қолайсыз ауа райы күндері жоғарғы кернеулі ток жүйесіне аталған нысандар кедері келтіреді.
кетіріп, арты апатқа ұласуы мүмкін дейді компания өкілдері. Данные мероприятия проводятся. Қазір біз Федоровка шағын ауданындағы желілер тазартып жатырмыз. Бұдан кейін оңтүстік шығыс ауданындағы электр бағаналарының бойындағы ағаштарды кесеміз. Желілерді тазарту жұмыстары жаз бойы жүргізіледі. Қазір екі арнайы топ осы бағытта күні-түні еңбек етіп жатыр. Айта кетейік, Қарағанды жарық компаниясының арнайы жұмыс тобы жыл сайын қаладағы барлық электр жүйелерін тазарту жұмыстарын жүргізіліп келеді. Сондай-ақ электр таратушы компания қаладағы барлық жүйеге тоқтарататын алып трансформатордың жаңғырту жұмыстарында бастап кеткен болатын. Жанайдар Мәкен, Олжас Қаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қала тұрғындарының назарына Қарағанды су компаниясы жоспарлы жөндеу жұмыстарына байланысты 18 мамыр күні Фински, Новостройка, Узинка кенттері мен 21 шағын ауданында ауыз су уақытша тоқтатылатынын хабарлайды. Сол себепті де тұрғындарға бір тәулікке жететін су қорын құйып алуға кеңес береді. Компания әкімшілігі туындаған келеңсіздіктер үшін алдын ала кешірім сұрайды. Сондай-ақ, Қарағанды қаласының әкімдігі мамырдың 18-нен бастап жөндеу жұмыстарына байланысты Методическая көшесінің жабылатындығын хабарлайды. Жергілікті билік тұрғындардан кешірім сұрап, түсіністікпен қарауды өтінеді. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.